жын деген жын сүресі Құранда тұр ғой. Құранда тұрған нәрсе, ол енді жаратылыста бар, бекіген ойы бар. Сол жын дегенің өзі қара түсі қара болады. Ол ажалмен байланысты, ол өліммен байланысты, ол мына біздің қозғалыс қайраттармен байланысты. Жын деген осы мына малдармен байланысты. Енді кірген кезде адамның ғылымсыз адам ол жындыға айналады да, жынды деген сөз, мына арақ ішіп өмірден өткендер, олардың бәрі, кім сол тозақтағы адамдардың бәрі ол жын демей кім болады енді? Дұрыс қой, тозақтағы. Енді бір жерде қазір несен, біздің мешіт тозақтағы адамдар жындылар. Иә, жындылар. Олар жынсыз, жыннан таза алмай атқан қарауаттан, отқа жанып атқандар. Енді ал енді соны жәннаттағы адамдарды жын деуге келгенде ақмақтық емес пе? Алланың айтты ғой, сендердің жандарың жәннаттармен жәннатпен айырбастап алдым деп тұр. Сен енді жәннатқа келді әулі әмбиелер, пайғамбарлар, осылардың бәрі енді тірі ғой енді. Олар бізден де дәрежесі жоғары ғой. Рухани дәрежесі Құдайға жақын ғой енді. Алла Тағаланың жұмыстарын атқарушы ғой. Қазір осы сенің малыңды да бағып беріп жатқан сол жәннаттықтар, сенің барлық осы тірлігіңді істеп жатқан осы жәннаттықтар, саған шипа беріп жатқанда, соны Құранда тұр ғой, біз сендерге деп шипа береміз. Біз сендерді жаратамыз, біз сендерге несібе береміз, біз сендерді қараңғылықтан тура жолға саламыз деп отыр ғой. Біз деп тұр ғой, біз деген жәннаттықтар ғой. Енді біз деген сол Алланың бірлігі ғой енді. Бірі соң жәннат. Енді осы екі ортаны ажыратуға біз неге соншама қаншама ғалымдар, ғұлама, дін министрлігін ашып қойып отырып, қарапайым ғана екі сөзді ажырата алмаймыз. Жәннат пен тозақты мінекей. Енді алады да, қазір айтсаң, өмірден өткен адамдардың бәрі ол жындар дейді, тозақтықтар дейді. Жәннаттық жоқ дейді. Көрдің бе, қалай қандай нәрсе болды? Ал енді жәннаттық сонда не істеу керек деген сұрақты халық неге қоймайды? Мен сонда бәрі тозақтық болатын болсам, мен неге Құран оқимын, неге атауаны? Олар ойлады, жәннатқа барамыз деп ойлады олар. Олар бірден жәннатқа барамыз дейді. Біз жын, біз жын емес, біз жәннатқа барамыз. Олар деген сізді жынды дейді. Иә, өйткені сонда көрдің және осыдан иә бізді жынды дейді. Өйткені неге бізді қазір ешкім түсінбейтін себебі бұл жердегі негізгі жынды ел билеушімен осы мына ғалымдар болып отыр ғой. Жалаң бас бәрі таз таз бастармен отырып бас терісер жабыспаған осылар ойлайды енді осы біз атақ дәрежемізбі Құдайға жақын боламыз дейді да. Міне қазір осыны түсіндіре алмай енді бұның ар жағында бұл жерде қазір неге келіп тұр елдік? Құдайдың хабарына келіп тұр елдік та. Мінекей хабарды тағдырға келіп тұр. Міне тағдырға келіп тұр. Қазір енді қазір осының бәрі түсінбей жатыр адам. Қазір олар жындармен сөйлесіп жатыр дейді. Түсінбейтін сәбәт көкіректер соқыр ғой. Қазір қазақтың 70-80%-ның көкірегі соқыр. Сен оған айт, айтпа, оның жүрегі тас болып қатпаған, ол ана білімімен оның артық білмейді. Ана отырған бүкіл 700 ақын жазушылардың бәрі соқыр. Егерде болмаса, бүгін жазушылар мына болса қоғамы соқыр қоғам болды. Жазушылар ғой, соқыр ғой. Өйткені неге? Қазаққа Алла Тағала берді ғой мына осындай сыйды. Қазақта енді қаншама тағдырлар түзеліп жатыр ғой. Үлгісі жоқ болса екен да. Қаншама жазылмайтын аурулар жазылып жатыр. Мінекей. Қаншама осы тағдырлар түзеліп бақытты болып жүрді. Шынымен ол бірақ көбісі солардың көбісі мынау жаза алмайды олар. Оларда ақындық, жазушылық қасиет жоқ. Олар қаламсыз, олар қарапайым шаруа баққандар ғой. Сол шаруа баққан солдынды оларды халық емес деп отыр. Халық қазір бізге мынау жазушылар қоғамы, депутаттар, ел білушілер болып отыр да. Олар мына дін масқапы, соған намаз оқушылар, осылардың бәрі халық болып кетті. Аналардың бәрі біздер халық жауымыз. Мінекей осыны енді естіп отырған осы елбасымызда басып әдейі біз сонда әбілеске қызмет жасап отыр ғой. Халықты осындай арандатып отыр. Біз енді жан айқайымыз жетпейді. Өйткені бізде билік жоқ. Егер де бізде осыны айта бастасақ, ана отырған билікке қызмет ететін түсініп тұрып талай келді. Милициялар келіп, аға дейді, біз түсінеміз дейді. Міне біз түсінеміз, бірақ біздің басшыларымыз бар ғой дейді да. Қазіргі онсыз да қазір үкімделіп болды, талайлар таңбаланып болды, талайлар біреу баласынан айырылады, біреу әйелінен айырылады, біреу ажал. 12 жылдың ішінде қазақ халқы тазарып болатын қазір үкім түсті. Үкім түсті. Үкім түсті 12 жылдың ішінде. Қазір міне латын таңбасымен мен қарқылған осылардың көбісінің отбасына қай қасірет келеді мінекей. Оны ескерткенмен түсінбейді. Ертең осы латын таңбасын дәріптеп жүрген отбасына біреуінің баласы өледі, біреуінің әйелі өледі, біреуінің өзі өледі дегендей осы тазарта бастайды. Басы басталды. Сол сияқты оп еп біз мына орыстан біз қашамыз дегендердің осылардың бәрі тағдырына таңба түсті. Оларға да ертең мінекей қыспақ басталады. Сосын олар білмейді, мен не жаздым Құдайға дейді да.
Вот бәрі, мен не жаздым іште, ешқандай күнә жасағам жоқым дейді да, бірақ ол Құдайдың сол қазақ халқына түсірген жобасына қарсы болып, соны дәріптеп сол Ибліске қызмет істедім деген ол ой жоқ. Сол сияқты үш тілмен ғылым боламыз деп отырған, мынау біздің мына ғылым министрінен бастап, оттар басына бәріне қай қасірет келеді. А бұны енді айтпау болмай, айту керек, қайта осыдан қорғану керек. Біз енді оны қырылсын деп айтқан жоқпыз. Керісінше осыдан қайта есіміз жинап, біз қайта аман қалайық деп солсын айтылып отыр. Аман қыл, Құдайға тәубе қыл, осы райыңнан қайт. Біз өзі қамдаға Құдай қазір беріп жатқан хабармен жүруге тұрсайық та, енді оны бізді тыңдамайтын болсаң да, әркімнің өзі Құдаймен сөйлесетіндей мүмкіндігі бар. Әр адам ішінде өзінің құдайлық мені тұр. Құдайлық оның жанының жарығы тұр әр адамда. Сол жарығын тазартатын болса, осын бас киім кию керек. Осын дәретпен жүру керек. Сасық істердің бәрін қорғану керек. Арам ас ішпеу керек. Әйел адам ешқашан да мандай етегін ашып жүрген әйелдің қолына тамақ ішуге болмайды, дәрет ішуге болмайды. Міне соған келсе болды. Бірақ оған біз қоғам оған қалай ма қазір? Керісінше оны не, біз еуропалық, біз мемлекет құрамыз, 30-ге ұқсаймыз деп, керісінше қайта осыларға қарама-қарсы заң шығарады біздің депутаттарымыз. Бұл ұлттық идентичность, соны жоғалтып жатырмыз біздер. Енді бұның тағы бұл жерде, бұл жерде көрдің бе, Алла Тағала бізге жәрдемге келді. Ол жәрдемге қандай жәрдем келді? Қазір біз қазір осы қара біздің қазір уақытта бұл Алланың берген хикметінде мен өзім де таң қаламын. Бұрын бұндай болған жоқ. Қазір қарапайым ғана қатым Құранменен талайлар тағдырын түзеп жатыр да. Қарапайым. Құрбандық пенен қазір қаншама нәрселер өзінде түзеліп жатыр да. Міне Құдайдың беріп қойған бізге жеңілдігі да. Осындай апат қана балығымыз қырылып жатыр. Ауырай осындай болды. Біз қайта керінше төмен қарай түсіп бара жатырмыз. Бұл себеп неден болып тұр? Бұл жерде біз қазақ халқында кеше бәрі көбісі мына параменен қорғады. Бәрі шетінен академик болып кетті, шетінен бәрі профессор болып кетті, қазір оны ғылыммен айналысатын жоқ оған. Қызықпайды оған. Өйткені оған ана отырған, егер де сәл ғана артық сөз айтып тұратын болса, орнынан азырақ болады. Жеп жүрген нан ажыратып қояды. Мінекей. Осындай біздің бәрі билікке таққа байланып болды. Міне Ибліс-тің бұл қазақ халқын осылай қақпанға түсіруі. Тек мен талайына ұсындым ғой. Сендер тексеру үшін, бірақ соң әуелі сол өмірге кіру керек қой. Сен қолын көмірсең, сен бас киімдесің, шошып кетеді да. Мен бас киім кие алмаймын дейді, жұмыста маған рұқсат бермейді дейді. Қалай сол тексеруге, соны меңгеруге келгендерін біреуі мұғалім, біреуі сондай білімдер айтып, бұның бір ақ нәрсе тұр, бас киімге кеп тіреледі. Киімге кеп тіреледі да, мен ондай киім кие алмаймын дейді. Сен киім кие алмайсаң, бұны сен тексере алмайсың, өмірге кірмейсің. Киім құдіретін білу үшін оған кіру керек. Кіру керек. Онда киім құдіретін түсінсеңіз, онда деген киімсіз жүре алмай қаласыз. Енді қара, бас киімсіз жүре алмай қалады адам. Енді қара, бұның түсінбейтінім, мына бас киімсіз жүретін адам ешқашан да Құдайдан аян ала алмайды. Құдай оған аян бермейді. Маңдайында сор болады, оның басында арлық сауты болмайды, аян алмайды тағдырына байланысты. Тағдырына байланысты аян алмағаннан кейін, ол тағдырын ажыран, аманатынан ажырағаннан кейін, ол енді ешкім емес. Ол кәдімгі осы күнделікті өзіне Алланың берген жазуы бар ғой тағдыр. Пәлен жыл өмір сүру керек, сонымен ғана өмір сүреді да, хайуан болып өмірден кетеді. Мінекей. Қазір бас киімсіз ешқандай аян алу мүмкін емес. Неге? Сен бас киім кигеннің өзінде де, егер де әйелің жалаң бас жүретін болса, жалаң жүретін болса, ана қазан, ас қазанға ол кіріп алады да, сенің бүкіл аяғыңды ұрлайды, саған өзіңе лайықты Алланың беретін несібесінен тағы да айырыласың, ала алмайсың. Бұл заңдылық. Әйелің орамал таппаса. Әйелің орамал таппаса, айналып келгенде соған келеді, сонан кейін қазір біздің бар болғанда 30-40 ғана осындай өзіміз бар. Қалғандары енді 2 шақты бар, олардың көбісі ана тек мына немен жүрді. Білет, бірақ анаға істейін десе амал жоқ, әйеліне іштеңе істей алмайды, я болмаса жұмысына барған біреулер болса, жұмысына барған кезде айтады, не, мен енді әйелім жұмыстан шығарып аламын ба дейді да, жұмысына оған орамал тартқызбайды дейді. Мен меңгергім келеді дейді. Мен шынды адам болғым керек, қазақ нәсіліне жалғанғым келеді мен, ұрпағым таза болғысы келеді дейді. Бірақ дейді, бірақ нәрсе барады, мен әйелім мына жұмысқа барады, орамал тартқызбайды оған дейді. Кезінде мен не істейін дейді, енді үйге байлап қоямын ба деген бізден ұқсайды. Біз айтамыз жоқ, біз оны сенің несібеңнен ол сенің шыдайсың дейін. Көппен бірге көресің, шыдайсың. Кезінде аға Владимир Ильич Лениндің коммунист құрған атамыз. Енді деген мас болды ғой ол деген. Билікке мас болды, атаққа мас болды, бүкіл дүниежүзілік революция неткесіне әрине мас болды. Бүгін есін жинап айтатын көрінеді. Что мы натворили деп. Дұрыс қой, енді қазір сондай жағдайға келіп қалды ма деймін біздің билікте. Что мы натворили деп. Бұған әлі бұған бұндай жағдай
А біз енді ол келмейді, келмейтін себебі әзір. Өйткені бұлар әбілеспен барлық ел білеуші, ақын жазушылар, мына осы әбілеспенен ол мықта байланып тұр. Ол байланып тұрған не? Ол әйелден. Ол қанша ақылды болсын, оның жүрегінде бұл оты болсын, ол бұл болсын, анау әйелі дұрыс болмаған кезде ол мүмкін емес. Мінекей, елбасымыз қанша ақылды керемет дала берсін, бүкіл қаһарманысын, анау Дариғадан бастап, анау отбасының бары орамалмен тұрып тазаттама, білезікпен тамақ ішпей, ол мүмкін емес мейлі. Қандай не болсын, соны әбілес осылай қылып байлап қойды. Қазір бізде орамал кесен средневековый дейді бар. Иә, осын террорист дейді. Иә, қорқынышты салып қойды, сонымен қазір қазақ халқын осыған байлап қойды. Бұдан шығатын бір ақ жол бар енді. Ол неге? Біз енді барлық нәрсе құрбандықпен шығамыз. Біз қазір енді соны мына еркек тоқты құрбандық дейді. Осы 12 жылдық үкім түсті, енді әрбір отбасы жан құрбандығын береді. Әрбір ел билеушілер ертең өзінің біреуінің әйелі өледі, біреуінің баласы өледі, ең осы кәрімет деп осы деп айтқан осы қандай қайғы ажалменен қазір 40-тан асқан жастар көп өліп жатыр қазір. Бір бар құрбандық. Оның бәрін жасырып отыр қазір. 40-тан асқан жастар көп өліп жатыр қазір. Осылай кете береді. Әйелдеріміз 61, 63, 65-тен аспайтын болады. Мінекей. Бұл да қазіргі мінекей осы біздің орамалымыздың, етексіздігіміздің осы нәтижесі. Осындай қайғы қасіретке батқан кезде барып, біз сол өлім арқылы есімізді жинаймыз. Бұл неге өлді деген сөгез адам ой келеді ғой. Өлім арқылы Алла Тағала бізге иман береді. Басқа өзіміз иман сұрауға ой береді. Ой береді бізге сол иман сол, бізге сол ақыл береді оны. Онсыз бермейді. Өйткені біз өзіміз сатып алуға құлықсыз біз оны. Біз соны Алла Тағаланың сұрап алуға біз соған біз қажет етіп жүрген жоқпыз. Міне осында біз жағдайға тірелдік. Оның қазір біз мына аққу сұңқар дегендердің өзін хабар алатын, осылардың өзін өтті ғой кезінде, ағылдың кезінде Нұрқа Құдайдан осы хабар келді, бәрімізді таңғалды, бұл қалай сөйлеп тұр деп, сөйте-сөйте алды да ол берген ақша ғой айналып келгенде. Қуат, ақша. Қуаттың бәрі малды қуат деген ақша. Соны қалай осылай таратты, жұртқа жайылды, сонымен ол нұр жабылды, ағыл өтінеден өтті, енді келді, енді сол кездердегі анау әдет осы кезгеден жалғасып келатыр, халықты алдап жатыр. Мінекей. Ақтөбеде айтып жатыр жаңа, неден кеше ғана көрдім жаңалықтан. Сол аққу сұңқарлар зиратқа апарып, психический больныйларды жаман қылып тастайды екен. Сол бір боқ, бір қарынды шірітеді дейді, енді ана аққулардың өздерін тазарту керек. Иә, ол сол ғой. Ол бір жерге мемлекет қолға алып, бақылап, нетпесе бұлай кете береді. Бұның бақылау қалай, бұл қағидасына біз қанша жылдан бері тәрбие жаттық, жындарды қалай, сол жынданған көтерілген дейді ауыр ғой. Соларды қалай оны тазартуға болады, қалай шипа болады, осылардың бәрін біз тәжірибеден өткізіп алатын болады. Бізде дайын бар. Мысалы, қазір біздің енді егер бір 10 шақты адамды мына Құранға жалға болсақ, біз жететін болсақ, біздің қазір әлемдік дәрежеде кез келген мемлекетке өзімізді ұсынатын жағдайға келдік қазір мінекей. Біз қазір қазақ халқы бізді қабылдамасын, елбасымыз қабылдамасын, біз шамалы дайындалып алайық, біз сонымен қазіргі осы әйтеуір кетігін тауып, біз әлемге өзімізді ұсынамыз. Бізде бар мынандай құндылық деп. Бұл құндылықты енді ақпарат беру, ақпараттан ақпарат алу, баяғы маламат деген бір-біріне қуат беру, кез келген ауруды әр адам өзіне жазылуға мүмкіндік беру мінекей. Қандай ауырын? Енді қандай? Оған біз қазір енді біз қазақ халқы осы қасірет келе жатыр. Мынау кез мынау қызылша ауру көбейіп жатыр деп отыр ғой. Осылардың бәрі не деп отыр? Осылардың бәрі анау шешесінің сүті ашып кеткен, жалаңаш жүріп, уызына жармаған, сонымен бірге ана уқуаттарды алған, солар енді балдарын қайттан бейін. Оны мен осыдан 5-6-7 жыл бұрын жазған. 5-6 жаста балдар көп шетінейтін болады. Сол жасқа келген кезде мына балдар көп қырылатын болады. Мана деген кезде сол кезде жұрттың бір қараған не айтып жүрсің деп. Сол уақытқа біз қазір енді аяқ бастық. Мына 7-ші жыл қиямет келді. Сонымен бірге қазір мына осындай емшек түсіне қанбаған балдардың бәрі қазір айтып отқан анау көсің ауыз сүтіне жармаған жын деп жүргендердің осылардың бәрі жындылар көбейеді. Сөзін түсінбейтін жастар көбейеді. Бізге қайғы қасірет осы енді соған енді ғана осы аяқ басып кіріп келе жатырмыз мінекей. Енді оның тағы да ар жағында не тұр? Бұның ар жағында бұдан да үлкен зор бізді қияметтер күтіп тұр да. Оны бірақ қазір айтып жұртты қорқыта бергенмен де оның пайда жоқ. Бірақ қалайда бұның құтқару жолы да бар мінекей.
бұған құтқару жолын Алла Тағала бізге ұсынып отыр. Бізге сол хабардың бәрін беріп отыр. Бұның бәрі құтқару жолы біздегі осы қазір 33 кітап негізінде 18 кітаптай жазылды. Оның қазір жарыққа шығаруға дайындар, бірақ халық қабылдамаған менде жалпы әлемдік тұрғыдағы үлкен рухани құндылық бар, психология бар, философия бар қазақтың мінекей. Абай атамыздың 223 өлең 72 қалығын суреттеп кетсе, бүгінгі таңда ол қазір ол 220-240-қа қарай кетіп барады, жаздырып атыр әлі. Бұл қай уақ, қашан, немен, қай санмен бітеді, қалып осының бәрі жұрттың түсіменен бекіген сандық осы ойымыз, мінезіміз, қылқымыз. Бұл құндылықтар бар, біз ертең осынатын. Сонымен бізге біздің тәжірибеден өткізген мына отырған бүкіл аурулар жындыханадан көтеріп алғандардың соның 50%-ын тез өзін өзі жазуға мүмкіндік бар. Отбасы арқылы, жеті атаның аруағы арқылы жазуға мүмкіндік бар мінекей. Қазіргі осы қаншама қайғы қасіреттердің алдын алуға бізге мүмкіндік бар мінекей. Соның бәрі Алла Тағала күнінің жобасын беріп қойды. Ауа райын да өзгеріп, сондай бір керемет осындай ауа райы болатын осындай мүмкіндік бар. Біздің қазір таласып жатырмыз, жер басы қайны бәрін сатып жібертінеді. Ол осы қазіргі біздің ашыған қазынаның әлі оннан біріне жетпейді. Міне жер байлығының қазір жер ананың біздің Құдайдың беретін байлығын қазаққа беретін оннан бірінде жетпейді. Қазір осы мұнайымыз, алтынымыз не жатқан оннан бірінде жетпейді. Ол тағы да бар бізде. Міне осылардың бәрін біз әлемге қазақ халқын өзін ұсынатын халық қазақ қорған осындай мүмкіндік бар, бірақ бұны біз айтқанмен түсінбейтін себебі қазір осы біздің тыңдаушыларымыздың көбісі сол ертек сияқты отыр, олардың жүректерін ол тазармағаннан кейін, арам тамақ ішкеннен кейін, өздері осы кей белгілі бір жындық мына мен қазір осының бәрін 47 ма 49 түрлі жындық топтарды қазақ мысалы дәрігерлер қандай жындық топқа жатады, мына масқапшыларды ол қарағарға дейді, тарихатшыларды алағарға дейді, неге алағарға деп айтады, неге қарағар, бәрі жынмен байланысты ғой енді. Басқа тақырып, осының бәрі қазір тұр, бірақ бұл жазылған жоқ. Мен бұны әлі айтқан жоқ мінекей. Мысалы шылым шеккендердің өзі белгілі бір жынмен байланысты. Қазіргі осы кез келген халықты қай жынмен байланысты екенін бізде оның білімі де бар. Бірақ оны айтқанмен оны қажет етпейді оны. Халыққа қажет жоқ қой. Қажет етпейді. Адамдар қажет етпейді оны. Оны әркім өзін ойлайды да, мен бір періштемін, керемет тұлға болдым дейді. Дұрыс өмір сүріп жүрмін деп ойлайды. Бәрі өйтті, өр. Біздің елбасымыздан бастап бәріміз біз керемет тұлға болдық мінекей. Біз енді Құдайға ең жақын адамбыз деп ойлайды да, ертең өлсең бәріміз де тек жәннатқа кіріп кетеміз дейді. Жоқ. Бізде қазір осы қаншама жылдан менің өзім осы сайрап айтып жүрген менің өзім мына негізі 10 үңгірден қараңғылықтан өту керек. Міне қараңғылық анау сол жындар әлемі деген сол мінекей. Сонан өтіп енді мен жетеуінен өттім, әлі менің алдымда үшеу тұр. Ал енді сол үшеуінен мен қалай өтемін? Ол қазір қарап отырсаң мүмкін емес та. Ол үшін сонда енді қазір мен түсініп отырмын да, Шәкәрім атам сияқты мен қашып кеткім келіп жүр да, айдалада жалғыз тұрғым келіп жүр да, тек тамағымды алып анда санда осы немен ғана телефонмен осы интернеттен хабарласып отырған ол рахат деп өзімен ана оңшалану керек. Ал болмаса ананы меңгеру мүмкін емес мінекей. Өйткені сені азғыратын қазір қасыңда жүр бәрін мінекей. Әйтеуір сені шалуға тырысады да, сені жақсы көріп келіп сені шалуға тырысады мінекей. Осылай әбіліс шабуыл жасап жатыр. Әбіліс сенің кісілігің ғой. Сол сенің кісілігіңді сен тазартып соны жарыққа шығып сол дәрежеге жеткізсең, сен енді сол айтқан сені аз ғана тура жол табушыңа болады, сен солармен бірге келесің дейді. Кісілік әбілісті кісі қып жаратты ғой. Қазір білімділердің бәрі кісі ғой қазір. Сол кісілік қазір біздің балдарымызға дейін, жастарға дейін кетті, бәрі кісі. Олар ақыл айтады. Кісілігі сонша мені кіптен боқтайды, айша не айтып отырсың деп. Ол кісі болып тұр ғой енді. Оның кісілігі менен де жоғары болып тұр қазір. Ол солай болып тұр. Бәрі кісі қазір. Ана отырған арабтың тілін біліп алды, оның бәрі шетінен кісі болып кетті. Әбілес дегеніңіз кісі ғой енді. Енді жын дегенің де кісі емес па енді? Әбілес енді жыннан жаралса, енді жын дегенің кісі ғой. Сол енді адамның жаны бар, кісілігі бар мінекей. Кісілігің сенің қарадан пайда болады мінекей. Сен кісілікпен келесің. Сондықтан әжелеріміз айтқан кезінде, мен балан туған менде оның мінезін туған жоқым дейді. Мінез деген не? Кісілік қой енді сол. Дін дегеніміз не енді? Көркем мінез дейді. Яғни кісіліктің ең жоғарғы дәрежесі жынсыз кісілік, ол Мұхаммед пайғамбарымыз айтқан. Мұхаммед пайғамбар сенде жын жоқ деген.
Сол дәрежен меңгеруіміз керек көркем мінез деген. Осының бәрі қарапайым ғана біздің қазақтың тілінде тұр ғой. Оны барып біз ана арабтан, басқадан, ана ол нашпаң дейден, дендені үйренуге қажет жоқ өзіміздің де тұр. Өзіміздің арамызда тұр ғой өзіміздің. Ғұламалықтың бәрі.